таң алдында бір ғана сағат мызғы ғана болмаса, Абай бұл түнді ұйқысыз өткізді. Бірақ әлі талған жоқ, әлі де кітап бетінен үлуде. Әр алуан тілдерде туған бұл кітаптар бүгін осы жерге оқыс келіп, қызық бас қосқан. Абай жақсы ұғынатын Шағатай түркі кітаптарымен қатар тілін Абай қиын алып түсінетін араб, парсы, олардан гөрі де ауыррақ тиетін орыс тілінде кітаптар. Абайдың жайшылықтағы оқуынан бүгінгі оқуының мақсаты басқа. Кітаптан алатын білім нұсқаның бүгінгі тіршіліктің қолма-қол керегі үшін асығыс қажет болған бір шағы еді. Абай соңғы күндерде әсіресе соңғы түнді өзіне бұрын дағдылы болмаған бір халда. Ол ескі ғалымдар ма, рауайлар ма, солардай бір күйде отыр. Осы жайына өзі таңырқай түсіп, қызығып та қарайды. Парсы түрк кітаптары бұны әсіресе Шираздың гүлзарына кетеді, Самарханның мазар ғимараттарына қадалтады. Мебір мешхет миуалы бұлбұлды бақтарына салқын самал ғауыздарына кетеді. Ұлы ақындар мекен еткен Ғырат, Ғазна, Бағдаттың сарайларына, медреселеріне кітапқаларына кетеді. Осылардан бір ауық орысша кітапқа түскенде Орта Азия, Иран, араб, жер суы, шөл құмы, қала сауда тірлігін айқын тани түскендей болады. Абайды бүгін өзіне үңілдірген жаңағы елдер мен уәлаяттардың дәл бүгінгі көрінісі.